Гайстар, мен Жанерке Жанистермен каналдастар. Бүгін бізде уже 31 тамыз, и ертең уже 1 қыркүйек, соған біз общем дайындалып жатырық. Қазір сағат уже 21:43. И мен уже біз бағана шомылып алдық уже. И киімдердің бәрін ертеңге түктеп дайындап қойдық. Қазір мен осындай локоны жасауға шештік. В общем, ертең солай барамын. Ертең күнде сіздерге дәл осы видеода көрсететін боламын. Ана жерде звук уланышым бізде көріп жатырмын телефонмен, поэтому мән бермей ақ қойыңыздар. Ал сіздер оған дейін каналға подписка жасап, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал біз кеттік. Қазір осындай болып тұр. Мына жерлер уже бітті. Қазір чайсын істеп тастаймыз, и потом все. Я все сделала. Қазір сіздерге образымды көрсететін боламын ертеңге. Кстати, сіздерге бұл видео не туралы екенін айтуды ұмытып кетіппін. Бірақ та уже атынан біліп тұрсыздар. Бүгін бізде 1 қыркүйектен блог болатын болады. Бірақ та бүгінгі 31 тамызда мен сіздерге просто дайындығымызды көрсетіп жатырмын. Қазір мен сіздерге енді өзімнің ертеңгі мектепке баратын образымды көрсететін боламын. Ал сіздер оған енді осы каналыма подписка жасап, лайк басып, және описаниядағы ссылкаларды басып, тоже подписка жасаңыздар. В общем, міне осындай юбочка. Кішкене черный, бағасы қызыл сияқты. На самом деле ол кәдімгі қатты көк цвет материал. Кәдімгі простой юбка. Мына жерде осындай несі бар, цепочкасы. Келесі кезекте бізде осындай обычный простой рубашка. Бұның жеңі мынандай. В общем, сіздерге ертең тоже киіп көрсететін боламын. Міне, мына жері воротнигі осындай. Вот так вот. И мен деген еще капрон киемін. Қазір сіздерге туфлимді көрсетемін. Туфли міне осындай дерзкий, крутой болып тұр. Мына осындай несі бар, мында сөйтіп қоясың. Осындай туфелька. Әкеу сөйлеп жатыр әйтеуір. В общем, бізге ертең деген апай айтқан қағаз и ручка алып кетсін деген, сол үшін осындай сумочкамды ала салдым, который өткен видеомда комплектке рюкзағыма келген осы не. Как раз ішіне телефон салып аламын, просто крутая болады. Кстати, осы маникюрмен мен барам. Өзім құрастырып алдым. В принципе, әдемі. Қазір көрсетемін. В общем, осындай екі бабочка бір-біріне осылай жабысады. Типа қалған барлығы прозрачный. Өзіме надо осы маникюр. А как вам? Комментария жазып кетіңіздер. Келесі кезекте мен осындай бантик алған болатын. Ертең осы бантикті тағып барамын. Вот. Как раз. В общем, ертең полностью сіздерге образымды көрсетіп беремін. Кстати, біз Нұрай қазір жұлқынып жатыр. И, в общем, Нұрайдан да, в общем, акула алған. Қараңыздар қандай да, крутяк, да. В общем, осындай. Да, в общем, Нұрай құшақтап көрсетші. Не. Өзімен нетіп тұр. Деп тұр кәдімгі, в общем. В общем, арай болса осындай кроми деген ойыншық алды. Қазір әлі тренд болып отыр ғой. Көрсет анау түрін. В общем, вот, өткенде алған. Сол кезде мен осы бантикті алған болатын. Кстати, достар, мен сол күні бантик алған күні, Нұрай акула мен арай кроми алған күні, мен осындай нелер алған, аниме, осындай значектер алған болатынмын. Оны айтып, мен пеналыма да, еще шоперыма да жабыстырып қойдым, қазір көрсетем. В общем, мына мен шоперымда мені осындай тоже 3, ал немдем пеналымда 2. Вот так вот. Как раз мен кейін біліп тұрады. Негізі значоктарды алған, негізі пеналыма алам деп ойлағам, бір талдап алам деп ойлағам, бірақ олар өңкей дәуді болды, и мен пеналым просто маленький болған ғой. Көрсетеді ма сіздерге значок алғым келіп жатыр деп. Сол значок алдым, маленький бір комплект ішінде тұратын. Қайырлы түн, біз ұйықтайық деп жатырмыз. Всем пока-пока. Ертең көрсеміз. Бірақ оны әлі көрмедім. В общем, біз деген Жизнь здесь екен. Примерно. Күшті қылып жасап берген. Түсіру жасаса яна қалай болғаны. Қарашы. Қандай күшті қарашы. Екі адам тұрмыз.
Блок мындай аспанда куштар. Үйгө кетип баратырмыз. А видео ма? Привет. Кайсы блок ба? Бизге повезло, өйткені бізде де жейдеміз, вообще ешқандай нәрсе болған жоқ деп айтып түсіре алмадым сіздерге көп зат, потому что, ну как сказать, біз барлығымыз тұрдық ма, бір сағаттай ма тұрдық қой, сен апайларына бір-бірлерімен сөйлесіп тұрды болды, онша ешқандай қызық болған жоқ. Первокласстар болды, соларға қол шапалақтап тұрдық, өтті, қоңырау зылдады, болды потом. Онда ештеңе болған жоқ, принципе, сол бұрынғыдағы. И біз сіздерге көрсеткендей, жаңағы айтқанымдай, біз жаңа автобустан ыстап әйтеуір терлеп, бұл вообще ыстыққан болды, келдік. Әйтеуір дегенде. Қазір үйдеміз, демалып жатырмыз. Всем пока. Видеомды соңына дейін көргендеріңізге көп рахмет. Всем пока-пока.